Сетевой маркетинг пайдалы ма? Еще қандай пайдалы? Не үшін пайдалы? Қазір мен сіздерге түсіндіретін боламын. Сетевой маркетинг адамның қарапайым өмірі сияқты. Қарапайым өмірде сіз қалай өмір сүресіз, сетевой бизнесқа келесіз, тура сондай өмір сүресіз. Тек қана бұл жерде разница не? Разница системада. Өмірде ешқандай система жоқ. Сіз рекомендациямен айналысасыз. Сіз мысалы сізге бір бизнес тренер ұнады, оның сабағына қатыстыңыз, керемет впечатление, былайша айтқанда мықты мотивация алдыңыз, керемет жоспар алдыңыз, план алдыңыз, и ары қарай әрекеттедіңіз. И сізде каким-то образом результат шықты. И сіз сол бизнес тренер туралы өзіңіздің бизнес жасап жатқан адамдарыңызбен бөлісесіз. Мен осындай бизнес тренерге қатыстым. Керемет тренингтері, сабақтары мықты екен, вообще результат четко, мінекей қазір менде результат болып жатыр. И не істейді? Ол адам да сол бизнес тренерге қатысады, бірақ та бизнес тренер сіз оны рекомендация жасағаныңыз үшін сізге ешқандай ақша төлемейді, потому что сіз бен бизнес тренердің ортасында ешқандай система жоқ. Ал сетевой компанияда, сетевой бизнеста сізбен компанияның ортасында система болады. Система сізге ақша алып келеді. Яғни сіз өнімді қолдандыңыз, продукцияны, эффектін көрдіңіз, білдіңіз, и жақсы екені туралы. И соның артына ақша табу жолдарын біліп үйрендіңіз, соны адамдармен бөлістіңіз. Рекомендация айттыңыз адамдарға. Все, адамдар сіздің рекомендацияңыз арқылы компанияға келіп бизнес басына, белгілі болмаса продукция қолданатын болса, система бойынша компания сізге ақша төлейді. Көрдіңіз ба? Өмірде біз қалай рекомендациямен айналысамыз, тура солай сетевой бизнесте рекомендациямен айналысамыз. Болды. За рекомендации по систему бізге компания ақша төлейді. Болды. Біз өмірде қалай өмір сүріп жатырмыз, тура сол нәрсені сетевой бизнесқа келіп істеу керек. Мінекей пайдасы сізге. Бірақ та өмірде сіз әрқашанда денсаулығыңыздан жалғыз етесіз, әрқашанда ақша жоқтығын жалғыз етесіз. Содан кейін өмірде ешқандай өзгеріс болмай жатыр, ешқандай мақсат болмай жатыр, вообще-то, солардан жалғыз етесіз. Бірақ та сетевой компанияда соны істейсіз. Олардан жалғыз етпейсіз, наоборот, оларға рахмет айтасыз, сондай мүмкіндік жаратып бергеніне. Вот пайдалы жағы қайда. Көрдіңіз ба? Сондықтан өмірде біз тек қана рекомендациямен айналысамыз. Рекомендация екі түрлі болады. Біреуі ақша төленетін, біреуі ақша төленбейтін. Бірақ та біз өмір бойы ақша төленбейтін рекомендацияларды айтамыз и өмірімізге жалғыз етеміз. Ал сетевой бизнесқа келесіз де рекомендациямен, яғни ақша төленетін рекомендациямен айналысасыз, өміріңізден риза боласыз. Болды, бар болғаны осы. Егер де сізге осы нәрсе жетіспей тұрған болса, осы нәрсені түсінбей жатқан болсаңыз, түсіндіңіз деп ойлаймын. Егер нақты сетевой компания жұмыс жасаймын десеңіз, нақты ұстаз спонсор керек дейтін болсаңыз, шапка профильде WhatsApp ссылка бар. Менің командама қосылыңыз, мықты бизнес құрамыз, сіздің армандарыңызды орындайтын боламыз. Кеттік.